Сәлеметсіздер ме балалар? Сауат ашу сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Сәлем саған мектебім сөйлеу». Біздің бүгінгі сабағымыз мектеп білім күніне байланысты болады. Бүгін сіздер тыңдау, көру барысында сөйлеу және сөз арқылы сөйлем құрауды үйренетін боласыздар. Сөйлеу тек адамға ғана тән қасиет. Ал жануарлар мен құстар тек дыбыстау арқылы ғана бір-біріне хабар береді. Есіңде сақта, сөйлеу біреумен әңгімелескенде, сұрақ-жауап алғанда жүзеге асады. Тіл мен сөйлеу бір-бірімен тығыз байланыста болады. Тіл сөйлеусіз, сөйлеу тілсіз жүзеге аспайды. Балалар, адамдар арасындағы қарым-қатынас сөйлеу арқылы болатынын білдік. Ал балалар, біз бір-бірімізбен қарым-қатынас жасау үшін біздің дене мүшелеріміздің атқаратын қызметі туралы айтайық. Құлақ арқылы тыңдаймыз, тіл арқылы сөйлейміз, көз арқылы көреміз, оқимыз, қол арқылы жазамыз. Мінекей балалар, біздің дене мүшелеріміздің сөйлеу әрекетіне қатысты екенін анықтадық. Балалар, сауат ашу пәнінің кейіпкерлері Әли мен Мерей бізге үнемі көмектесіп бағыт беріп отырады. Әли мен Мерейдің тапсырмаларына назар аударайық. Сәлеметсің бе, Әли? Сәлеметсің бе, Мерей? Бүгін қандай күн? Бүгін білім күні. Біз қайда келдік? Біз мектепке келдік. Бізді кім қарсы алды? Бізді ұстаз қарсы алды. Біз енді оқушы болдық. Мінекей балалар, біз сөйлеудің екі немесе одан да көп адамдардың қарым-қатынасы екендігіне көз жеткіздік. Жарайсыңдар, балалар. Енді берілген суретке қарап, сызба бойынша сөйлем құрап үйренейік. Бірінші сызбадағы сөйлем екі сөзден тұрады. Сөйлемнің соңына тыныс белгісі қойылады. Мынау мектеп. Екінші сызбадағы сөйлем үш сөзден тұрады. Мен мектепке келдім. Тамаша. Сонымен балалар, сөйлемнің жеке сөздерден тұратындығын, сөйлемнің бірінші сөзі бас әріппен жазылып, сөйлемнің соңына тыныс белгісі қойылатынын, сөйлем аяқталған ойды білдіретінін түсіндіңіздер. Балалар, бүгінгі сабақта орындаған тапсырмалар бойынша өздеріңізді бағалап көріңіздер. Өте тамаша! Бүгінгі сауат ашу сабағымыз осымен аяқталды. Сабақ сіздерге ұнады деп ойлаймын. Сау болыңыздар, балалар.